Оралда мүмкіндігі шектеулі адамдарға арналған орталық ашылды. Азаматтар осында келіп, әлеуметті құқықтық бағыттағы кеңестер алуға мүмкіндік бар. Тең қоғам әлеуметті қолдау орталығы қала төрінде орналасқан. Мүмкіндігі шектеулі адамдар барлық мәселесін бір жерден шеше алады. Нысанның иесімен 3 жылға келісім жасалған. Орал қалалық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөліміне қарасты. Тең қоғам әлеуметтік қолдау бір терезе қағидасы негізінде жұмыстанатын болады. Мүмкіндігі шектеулі азаматтарға әлеуметтік дағдыларды үйрету қызметтерін жүзеге асырып, жұмыс қауырластыру, өз ісін бастауға көмек көрсетіледі. Қолайлық орта қалыптастырып, әр бағыт бойынша мамандар кеңес береді. Кеңес беретін, болмаса жаңағы әртүрлі бағыттарға қолдау көрсететін орталық болғанмен, болашақта бұл орталықтың мәні мен ары қарай мағынасын ашу үшін оның мүмкіндіктерін кеңейту үшін сіздердің де ұсыныстарыңыз, сіздердің де қолдауларыңыз керек. Біз соған мүмкін өзіміздің шеңберімізде болмаса басқа да жанашыр қоғамның жанашыр азаматтарымен бірлесе отырып, бұл қоғамның жұмысын, бұл бірлестіктің орталықтың жұмысын одан әрі жаңғыртуға атсалысатын боламыз. Республика бойынша біздің өңірде мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған үшінші қолдау орталығы болып тіркелді. Мемлекет басшысы жолдауында қоғамда барлық азаматтарға қолайлы жағдай, жайлы инфрақұрылым жасақтауды тапсырғаны мәлім. Мүмкіндігі шектеулі адамдардың сұранысын қанағаттандыратын орталықтың қажеттілігі уақыт талабы әрине. Осы жерге келіп, әлеуметтік порталы арқылы өз-өзіне қызмет көрсету бұрышы ұйымдастырылған, осы жерден өздеріне жаңағы әртүрлі мемлекеттік көрсетілетін мемлекет қызметтерінің барлығында әлеуметтік портал арқылы осы жерден тапсырыс бере алады. Орталық 300 шаршы метрді құрайтын кең залдан тұрады. Кеңесші мамандар бір терезе қағидаты бойынша көмек сұрап келген адамдарға қолдау білдіреді. Бүгінгі таңда Орал қаласында 9000-ға жуық мүмкіндігі шектеулі жан өмір сүреді. Орталық жұмысын жандандыра түсу үшін ұсыныстарды да қажет етеді. Жеке кәсібімді ашайын деп, жеке сұрақ қойып, жеке дәптермен келіп отырғанмын. Қандай кәсіп жасағыңыз келеді? Оқу деген не ол? Оқып, несептегенде. Орталықта азаматтардың бос уақыттарын тиімді өткізіп, спортпен шұғылдануға, тоқыма тоқуға жағдай жасалған. Шеберханада үлкендермен қоса балаларда шығармашылық жұмыстарымен шұғылдана алады. Лұқпан Ерейбай, Рүстем Ишанов, Дастан Оразбаев, Ақжайық телеарнасы.